Баршаңызға сәлем. Жасалу жолы өте оңай. Нагетсиді дайындайтын боламыз. Дәмі керемет болады. Нагетсиді дайындау үшін бізге 500 грамм тауықтың төсеті қажет. Содан соң панировочный сухарик керек. Мынандай пакетиктегі сухарикті алсаңыз болады. Содан соң бізге доз қажет болады. Өздеріңіз қызыл бұрыш пен қара бұрышты қосқанды ұнатсаңыз, қосуға болады. Міне, мынандай етіп мен алып алдым. Содан соң бізге 2 жұмыртқа керек. Алдымен тауықтың төсетін осындай етіп, жіңішкелеу етіп, ұзыншалап кесіп дайындап қоямыз. Міне тауықтың төсетін барлығын турап болды. Енді дозымызды, бұрышымызды қосамыз. Жақсылап қолымен араластырып аламыз. Етімізге дұз бұрышымыз сіңгенше 10 минут қоя тұрамыз. Оған дейін біздер клярымызды дайындаймыз. 2 жұмыртқаны жарып, ыдысқа салып, асықпай араластырып аламыз. Тауықтың етін панировочный сухариге бірінші аунатып аламыз. Содан соң жұмыртқаға малып аламыз. Кері қайтадан панировочный сухариге аунатамыз. Міне, барлығын да осылай жасап шығамыз. Дайындап қойған нагетсиларымызды қызып тұрған, қайнаған сұйық майға салып, баяу отта 3-4 минут пісіріп аламыз. Міне қараңыздар, мен де пісті, мен аударған жоқпын, екі жағы да бірдей сұйық майда пісіп шықты. Міне не бары 3-ақ ингредиенттен тұратын нагетсиіміз дайын болды. Тек қана бізге тауық еті, жұмыртқа, панировочный сухарик керек. Міне осыдан осындай дәмді, керемет жұп-жұмсақ нагетсиді дайындап шығардық. Жасап көрсеңіздер болады. Жасалу жолы өте оңай. Жаңа видеоны тамашалап көрдіңіздер. Балаларыма өте қатты ұнады. Ең бастысы үйден жасалынған нагетси. Сіздерге мына ең оңай жасалу жолы. Тез рецепт ұнаса, лайк басып, комментария қалдырып кетіңіздер. Сіздерге көп-көп рахмет.